Атырау облысының құрметті азаматы, ардагер, майдангер, облыстың мәдениет үздігі Орынғали Қарасаевқа арналған тектілік тұғырынан таймаған атты естеліктер кітабының тұсаукесер салтанаты өтті. Жинақта абыз ақсақалдың замандастары, үзеңгілес достары, шәкірттерінің естеліктері топтастырылған. Кітап Атырау облысы әкімдігі мен облыстық ардагерлер кеңесінің қолдауымен жарық көріп отыр. Саналы ғұмырын туған елінің дамуы мен өңірдің мәдени ағартушылық саласына арнаған тұлғаның еңбек жолы келер ұрпаққа өнеге екені даусыз. Салтанатты шара барысында Орынғали Қарасаевтың жұбайына облыстық ардагерлер кеңесі бекіткен ардақты ана алтын белгісі табысталды. Ел үшін, отан үшін, туған жер үшін міне осындай естелік кітабы оқырмандар қолына табысталды. Негізі адамның өмірі, өмір жолы ол тектіліктен басталады. Сондықтан осы атау мен кітаптың шығуы ол да бір ғажап. Бұл кісінің тұлғасын, бұл кісінің өмірін, бұл кісінің азаматтық жолын, адами қасиеттерінің бәрі осы атта. Сол тектілік дейтін ұғымда.